Қырғыз Республикасының УКМК-ның чегара қызматын құралданусына байрақтар, учқышсыз учучу аппараттар келіп түшті. Қырғыз Республикасының президенті Садыр Жапаров бүгін 18 декабрда Қырғыз Республикасының Ұлттық қауіпсіздік мемлекеттік комитетінің чегара қызматының құралданусына берілген байрақтар, учқышсыз учучу аппараттарды көріп шықты. Мемлекет басшысы бұл аппараттарды басқару системасы туралы айтып, олардың ішін көрсетті. Аталған аппараттар толығыменен республикалық бюджеттен қаражаттарына сатылып алынды және өлкенің қорғану қауіпсіздігін қамтиды. Қылу, анын ішінде мемлекеттік чегараларды қайтару үшін қолданылады.